Елордада қамқорлық оңалту орталығы ашылды. Мұнда дамуы тежелген сәбилерге көмек көрсетіледі. Емдеу орны ақпан айында жұмысын бастап кеткен. Осы уақыттың ішінде 200-ден астам бала ем алып үлгерді. Әкімдік ғимарат бөліп, Самұрық-Қазына 90 миллион теңгеге құрал жабдықтарын алып берген. Мұнда 3 айдан 3 жасқа дейінгі сәбилерге ем-дом жасалады. Осылайша ерте жастан кешенді көмек көрсетіліп, балалар мүгедектігінің алдын алуға әрекет жасалады. Өздігімен жүрген балалар бар, 10 шақты бала өздігімен жүрді. 90 астам балалар бірінші лепіт деп айтып жатамыз ғой. Және бірінші сөздерін ана деген сөздерін айтқан балалардың ішінде 40 баладай сондай жетістіктерге жетті. Және де өздігімен отырған балалар бар, еңбектеген балаларымыз бар.